Түркістанда ұлттық домбыра күніне орай күй құдіретті күйшілер байқау өтіп жатыр. Биыл екінші мәрте ұйымдастырылып отырған додаға еліміздің әр аймағынан 30 талантты күйші қатысып бақ сынауда. Байқау екі кезеңнен тұрады. Алғашқы кезеңнің шартына сәйкес үміткерлер Сүгірдің және Төлеген Момбековтың бір шығармасын орындауы шарт. Іріктеуден өткендері қазақ ұлт аспаптар оркестрінің сүйемелдеуімен күй орындайды. Бүгінгі байқауға мен Сүгір Әлиұлының бес жырға күйін алып келдім және Төлеген Момбеков атамыздың жайдары күйін. Бұл жерде бірінші түрде тек қана шертпе күйлер ғана болып тұрды, сол жағы ерекшелік деп ойлаймын. Домбыра күні дегенде кейде біз мысалы науқанға беріліп 2000 домбырашыны, 3000 домбырашыны не болмаса бір шоуға айландырып кетіп жатады. Олай емес, нақтылы өзінің табиғи саф қалпында насихаттауымыз керек. Күй өнерін әлемдегі ЮНЕСКО қабылдаған кезде бұл осы тұрғыдан насихаттауды, осы тұрғыдан сақтауымыз негізі баса мән берілген болды.